Жаңалықтарымызды бастаймыз. 25 мамыр Сағадат Нұрмағамбетовтың туған күні. Әскери қайраткер, Кеңес одағының батыры, Қазақстан Республикасының тұңғыш қорғаныс министрі, халық қаһарманы, Алматы, Астана және Донецк қалаларының құрметті азаматы, КСРО, Ресей, Украина, басқа да мемлекеттердің ордендерімен марапатталған тұлғаның есімі қаламызда қаншалықты ерекшеленіп жүр. Бұл сұрақтардың жауабы келесі бейнесікте. Сағадат Қожахметұлы Нұрмағанбетов Кавказ, Украина, Польша, Германия майдандарында соғысқан. 5-ші екпінді армияның атқыштар батальонын басқарды. Гитлер канцеляриясын шабудауға қатысты. 1946 жылы әскери академияны, 1981 жылы бас штаб академиясын бітірді. 50-89 жылдар аралығында азаматтық қорғаныс штабының бастығы қызметін атқарды. Орта Азия әскери округті әскерлері бастығының орынбасары, оңтүстік әскер тобы бастығының бірінші орынбасары қызметін абыроймен атқарып шықты. Қоныс Өркенбаев алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімі, ол медицина мамандығының жастарына Сағадат Нұрмағанбетовтің өмірін үлгі етуден жалыққан емес. Сонда ғана патриот жастарымыз көбейе түседі, дейді өз сөзінде. Бәрін бір уыстың астында ұстау, бәрін бір орнықты қолдану, әскери машинаның қозғалысқа келтіру үшін үлкен ерлік, ерік жігер. Дәл осындай әскери басшының тәжірибесі қажет болды. Қазіргі армияның өзекті мәселелері туралы неге онша ашылу байтқысы келмегенін, әскери формадағы жемқорлық туралы тіпті ойлауға да ерік бермегенін сырын ұқтық. Ол үшін армияның ар ұжданы қаншама жылдар бойы термен келген өзінің ар ұжданымен тең көрнекті мемлекет қайраткері осы көксеген еді. Ахмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, Тұран, Түркістан.